Ақштағы эпидахуал қайтадан ұшығып барады. Елдің 25 штатында қатерлі індет қайтадан өршуде. Мамандардың айтуынша, ковидпен ауырғандардың саны аптасына 82 мыңға дейін жетіп отыр. Бұл көрсеткіш өткен аптамен салыстырғанда 11%-ке жоғары дейді. Дегенмен, ауруханаға түсіп, қайтыс болғандардың саны әзірге тұрақталып келетін көрінеді. Толығырақ осы елдегі тілшіміз Талғат Алманов тарқатады. Біз тұрған Нью-Йорк қаласында халықтың 68% толықтай вакциналанған. Бұл ақшта екпе салдыру бойынша көш бастап тұрған 6-шы штат. Соған қарамастан, ковидпен ауырғандар саны өткен аптамен салыстырғанда 14% көсті. Осылайша 2020 жылы пандемияның ошағы саналған Нью-Йорк 7 айдан бері болмаған деңгейге қайта түсті. Осы орайда вакциналанған адамдар не себепті ауырып жатыр деген заңды сұрақ туындайды. Қолымыздағы зерттеулерге сүйенсек, бустердің, яғни COVID екпесінің үшінші дозасын алған адамның қатерлі індеттен барынша қорғалғанын көруге болады. Және керісінше, бір немесе екі дозаны алып, үшіншісін салмағандардың арасында COVID жұқтырғандардың саны едәуір жоғары. Ал мүлдем екпе салдырмағандарға келетін болсақ, ауруханаға түсіп жатқандардың дені солар. Індеттің қайта өршуі елдің 25 штатында байқалуда, әсіресе солтүстік және батыс штаттардағы жағдай мәз емес дейді мамандар. Мәселен, Мичиган және Миннесотада ауырғандардың саны өткен екі аптамен салыстырғанда 60% көскен. Ал қарашаның соңында эпидахуал тіпті ушығуы мүмкін. Оған бірнеше себеп бар дейді мамандар. Біріншіден, індеттің таралуы күннің суығына тікелей байланысты болса, екіншіден, алғыс айту күні мен жаңа жыл сияқты мерекелерде адамдар жиі бас қоса бастайды. Салдарынан вирустың таралуы күшеюі мүмкін. Егерде жабық ғимараттың ішінде болсаңыз, немесе қонаққа барсаңыз, маска тағып, сақтық шараларына мұқият болғаныңыз жөн. Қазіргі таңда COVID-ті жұқтырғандар жаз айларымен салыстырғанда 4-5 есе артып отыр. Арқаны кеңге салу әлі ерте. Мамандар қыс түскенге дейін америкалықтардың толық вакциналанып, бустер дозасын алып үлгеруі маңызды деп отыр. Олай болмаған жағдайда эпидахуал қайта қиындауы мүмкін. Талғат Алманов, хабар 24 арнайы, Нью-Йорктен.